6 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ардақ тағайын, сәлем біздің кішкентай көрермен, Қостанай арнасы Өрімтал бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Тізгінде мен Бағдат Тобылбай. Алдағы уақытта әдеттегідей Өрімтал бағдарламасының аясында біз сіздерді өңіріміздің ең талантты жастармен таныстыруға әзірміз. Елбасы үндеп айтқандай, елдің ертеңгі білімді ұрпақ, дәл осы білімді ұрпақтың бүгінгі тыныс-тіршілігі қандай, қандай жетістіктері бар, жалпы мектеп қабырғасындағы білім деңгейі қалай болып жатыр, онлайн режимнің қиындығы мен қызығы. Дәл осы тақырып аясында әңгіме өрбітетін боламыз. Міндетті түрде біздің бағдарламаны тамашалаңыздар. Егер де сауал, сұрақ, ұсыныстарыңыз болып жатса, біздің әлеуметтік желідегі парақшаларға жазып қалдырсаңыздар болады. Facebook, ВКонтакте, Twitter, Instagram желілері сіздер үшін ашық. Міндетті түрде өздеріңіздің бағдарламаларыңызды сүйікті онлайн режимде қайталау нұсқасында көріп тамашалауға болады. Өрімтал бағдарламасының негізгі мақсаты дәл осы қаламызда, сонымен қатар облысымыздағы ең талантты, білімге құштар, жан-жақты жастармен таныстыру ең негізгі мақсат. Ендеше бүгінгі бағдарламамызда қалыс қалмайды. Қонағымыз келіп жетті. Жақынырақ таныс болайық. Бүгін бізде қонақта Дарина Сапиева. Қош келдің. Сәлеметсіз бе? Көңіл-күй қалай? Тамаша. Келгеніңе рахмет. Алғыс білдіреміз. Сенімен жақынырақ таныс болайық. Жасың нешеде? Қай мектепте білім аласың? Менің жасым 15-те. Мен Озат мамандырылған ақпараттық технологиялар мектебінде оқып жатырмын. Тамаша. Озатқа кез келген бала оқуға түсе бермейтін белгілі, яғни үздіктер, білімге баса назар аударған оқушылар түседі. Бұған дейін қайда оқыдың және Озатқа түсуге не себеп болды? Озат мамандыры осы мектепке түскенше шейін мен аудандық мектепте оқығанмын, Алтынсарин ауданында. Сол жерде 7 сыныпты бітірдім. Ал 8 сыныпта Озатқа оқуға түстім. Озатқа оқуға түсуіме мамам себепші болды. Себебі мен басында кәдімгі мектепте оқыдым, оқығым келген болатын, бірақ мамам тырысып көр, бағыңды сынап көр деп айтты. Солайша мен емтиханға қатыстым. Мен Озатқа түсемін деп ойлаған жоқпын, бірақ нәтижесі бойынша менің балым жеткілікті болған екен. Солайша мен осы мектепте 3-ші жыл оқып жатырмын. Тамаша. Қиын емес па білім алу? Басында кішкене қиын болды, бірақ қазір үйреншікті. Өте жақсы. Бүгінде 10 сыныпты оқисың, қазіргі енді уақыт сондай, заман сондай, барлығы індетке байланысты үйден онлайн режиммен оқып жатыр, жұмысы да үйден қашықтан отырып істеп жатырмыз. Дәл осы онлайн режим саған қандай әсерін тигізді? Онлайн режим мені көп нәрсеге үйретті. Ол мысалға өз уақытыңды бағалай білу, оны рационалды қолдану, яғни уақытты бөле білу, өзіңді уақытта жоғалтып алмау. Өзінің әлеуметтік желідегі әрекеттерінді қадағалауға үйретті. Және қазірде мектеп сабақ барысында өзіндік ізденіс артты. Кейбір мектеп оқушылары қазіргі уақытта онлайн режим емес, офлайн мектепке келіп білім алуға мүмкіндік алды. Заңнамаға сәйкес 9 сынып, 11 сынып оқушылар, себебі емтихан, ЕНТ, экзамен тағысын тағы. Сен 10 сынып оқығанда әлі де онлайн режимде білім алып жатқан шығарсың, иә? Иә. Қалай болып жатыр? Онлайн режимдегі оқу, білім алу, мұғалімдермен байланысқа шығу, әлеуметтік желіні жиі қолдану қиын ба, әлде ерекше оңай болды ма? Өткен 9 сыныпта қиынырақ болды, 1990-да, ал қазір үйреншікті, мен үйрендім. Маған тіпті ұнайды. Себебі біздің мектепте барлығы жақсы қадағаланады. Жиі орныққан бар, сол себепті оқу оңай. Мұғалімдер қаншалықты көмектеседі онлайн режимде оқыған кезде? Балдарыңды жоғарылатып қоюға, я болмаса белгілі бір тарапта жақсы оқиды екен, осы бағасын кішкене көтермелеп қояйық, көмектесейік деп қаншалықты сіздермен байланысқа, кері байланыс орнатуға тырысады? Бізде мұғалімдер әділетті. Олар бізді әрдайым қолдауға, жақтауға тырысады. Офлайн мектепте оқығаннан кейін көмек көрсетпейді. Әрдайым біз оларға байланысқа шыға аламыз, түсінбеген жерлеріміз болса сұрақ қоя аламыз. Олар үнемі жылы лебіз саламыз. Өте жақсы. Егер де таңдау болса онлайн, я болмаса офлайн? Әрине офлайн. Себеп? Себеп мектепте ерекше атмосфера бар, өзінің достарын, мұғалімдерді күнде көру. Ол мүлдем бөлек. Әрине. Қазір уақытта онлайн режимде оқитын кейбір балаларға енді қиын болуы мүмкін, кейбір сөйлемейтін тұйық балалар болады, оларға мүлдем қиындау, мұғаліммен байланысқа шығу деген сияқты. Сен мұғалімдермен қаншалықты тез тіл табысып кете алдың әлеуметтік желі арқылы? Маған оңай болды.
мектепте де мен мұғалімдермен жақсы араласамын. Ал менің ойымша онлайн режимде керісінше, егер сен адамды көргенде онымен сөйлесе алмасаң, ал офлайн түрде, ой, онлайн түрде өзіне жеңілірек болады, себебі ол адамды көрмейсің, яғни өзіңді бос сезінесің. Демек, еркіндік сыйлайды, және де өз-өзіңді бір жақсы жеткізуге болады. Қазір уақытта білім алуды біреулер онлайн режимде кішкене қиындау деп жатады, түсінбейміз деп жатады, енді біреулер әлеуметтік желі істемей қалды дейді. Дәл осы тарапта саған қандай қиындық тап болды білім алуда, мүмкін гуманитарлық жағдай. Я был мастером математики, физика, саласында, бір есеп шығару барысында түсінбей жатқан тұстар болды ма? Қиындықтар кішкене туындады, яғни ол есептерге байланысты. Мұғалім тақтадан көрсеткенде ол мүлдем бөлек сезімдер, яғни әлде қайда жақсы түсінесін, қабылдайсын. Бірақ қазір де онша көп қиындық жоқ. Мен өзім ізденуге тырысамын, және мұғалімдердің айтқан сөздері, көрсетіп жатқан бағдарламалары жеткілікті. Демек, мұғалімдерді сіздерге барынша көмектесуге тырысады, солай? Солай. Қазір уақытта кез келген мектепте білім алу қиындап кетті, себебі заман талабы сондай болып кетті. Бірінші орынға білімді қояды, одан кейін барып қана келесі тарапта өнер, ғылым, спорт дейтінге назар аударып жатады. Білімін қалай, қандай сабақтан үздіксің, я болмаса кейбір бір ұнамайтын сабақтар болады, қиындыққа соғатын сабақтар болады, ондай бар ма? Мен жалпы барлық пәндерді орташа деңгейде ұстауға тырысамын, яғни барлығында баланс болу тиіс. Бірақ маған ұнайтын пәндер ол биология мен физика. Және осы пәндерге мен көбірек көңіл бөліп, көбірек атсалысуға тырысамын. Ал қиындыққа соғатын пән бар ма? Ол химия пәні. Себеп есеп шығару, түсінбеушілік әлде? Иә, және кішкене қызықтырмайды. Әрине, ең басты қызықтыратын сабақ бұл қазіргі уақытта физика және де биология пәндері сол ғой. Болашақта осы пәндермен өз болашағыңды байланыстырасың ба, әлде қалай болмақ? Мен болашақ мамандығымды физика пәнімен байланыстырғым келеді. Қандай мамандық егер атандың? Ақпараттық қауіпсіздік. Неліктен? Маған таңдауға не себеп? Маған ұнайды, және ақпараттық қауіпсіздік ол IT технологиямен байланысты. Ал мен IT мектептен оқығандықтан бұл жақсы мүмкіндік. Әрі IT ол қазіргі кезде күннен күнге дамып келе жатыр. Білім беретін ағайлар мен апайларының пайдасы, көмегі болды ма? Дәл осы пәнді таңдауға, дәл осы салаға бір кішкене назар аударуға, қызығушылық танытуға, химияға қарағанда. Иә, әрине, себебі пәннің ұнап ұнамауы, қызықтыруы мұғалімге байланысты. Мысалға, мұғалім қаншалықты қызықты өткізеді, қаншалықты ерекше өзінің тәсілдері болады. Сендердің біліп алып жүрген мектептерінде жас мамандар да бар, иә? Жас мұғалімдер. Иә, жас мамандар жеткілікті көп. Иә, өте көп деп айтуға болады. Қазір енді заман сондай, жастарға жол беру керек деген сыңайлы. Қаншалықты тез тіл табысып кетесіңдер, әлде кей кезде конфликттер болып қалатын кезеңдер бола ма? Жас боласың. Менің ойымша, жас мұғалімдермен тіл табысу өте оңай, себебі олар бізді түсінеді. Олар да өздері оқушы болды. Яғни, оқушылық кезеңі соншалықты бұрын болған емес. Яғни, олар біздің заманымызға жақын. Сендерге де жеңіл, солай ғой? Иә. Өте жақсы. Қазір уақытта енді қарайтын болсақ, бала тек қана білім алып қана қоймай, бәсекеге қабілетті болу үшін жан жақты оқу керек. Ғылыммен айналысу керек, біліммен, сонымен қатар спортпен шұғылдану керек. Тағысындағы өзіндік әрбір баланың алға қойған мақсаты бар, жоспары бар. Сенің біздің білуімізше көптеген олимпиада ғылыми жобаларға атсалысып, байқауларға қатысып жеңімпаз атандың, солай ғой? Тоқтап өтсек, атап өтсек, қалай бастау алды, қалай келдің, дәл осы ғылыми жолға түсуде кім себеп? Ғылыми жоба жазуыма мұғалім себепкер болды, себебі ол маған қатысып көр, сенің қабілеттерің бар деп айтты. Мен неге болмасқа деп шештім, себебі қолда бар мүмкіндікті жібермеу керек. Солайша мен ғылыми жұмыс жасауды бастадым. Және осы қараша айында сол ғылыми жұмысымен облыстық кезінде оны қорғадым. Және екінші орын жүлдегер атандым. Бұл қандай пәннен? Бұл физика пәнінен. Қандай тақырып аясында? Ол баламалы энергетика көздері, яғни жел энергиясы туралы. Жетекшің? Жақангер ағай, Гапаров Жақангер, Озат мектебіндегі физика пәні мұғалімі. Дәл осы Жақангер ағалармен былайша қарап отырсақ, Озат мамандырылған мектебінде көп деген жастар өте жақсы қарым қатынаста, яғни сол кісінің сабақтары ұнай ма, әлде жүргізу методикасы, тәсілі ұнап жатады. Саған бұл ағайдың білім берудегі ерекшелігі неде, және де ғылыми жобаға тартқан дәл осы кісі болғандықтан жетекшімен жұмыс жасау қаншалықты оңай болды? Оңай маған болды, себебі мен мұғаліммен жақсы қарым қатынастамын, яғни ашық айта аламын. Және ол маған көптеген көмек көрсетті, бағыт берді. Солайша мен өзімнен бір қорқынышымды жеңген сияқты болдым. Себебі маған бұрын ғылыми жұмыстарға қатысу, оларды қорғау қиынға соғатын.
Кез келген адам ғылыми жоба қатса да сахна шықса да қобалжу болатын белгілі. Белгілі бір тарапта аудиторияның алдында әділ қаздарын алқанда өзің жұмысыңды қорғау керексің, презентацияға қарау керексің, белгілі бір уақытқа ақшамдалып дайындалу керексің, тоқтап қалмау керек, қорықпау керек, бұны барлығы келеді да уайымға жиналады. Сен уайымды қалай жеңесің? Уайымды маған көбінесе отбасым көмектеседі, олар маған қолдау көрсетеді, маған сенің қолыңнан келеді, сен мықтысың деп айтады. Солайша мен өзіме сене бастаймын. Себебі бұл адамдардың айтқан сөздері текке емес. Демек, бір нәрсе бар екені рас. Өте жақсы. Осы жерден мен біз үзе тұрайық. Дәл қазір кезек тәріптесімізге берейік. Одан кейін әрі қарай сабақтайтын боламыз. Қадірлі телекөрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар. Дәл қазір айдарымызға кезек берейік. Алғашқы компьютерлер қашан пайда болды? Дәл осы сұраққа жауап іздеп көрейік. Бірінші сандық есептегіш компьютерді алғаш рет 1642 жылы Блез Паскаль ойлап тапқан. Осы жаңалықтан кейін компьютердің дамуы басталды. Есептеуіш техниканың қарқынды дамуы 19-шы ғасырда болды. Адамсыз есептеулер автоматының авторы Чарльз Бэйбидж болатын. Оны қазіргі компьютердің атасы деп атайды. Ал дүниежүзі бойынша алғашқы Бэйбидж машинасы бағдарлама жазған ғалым Ада Лайвелс бірінші бағдарламашы деп саналады. 1927 жылы алғашқы аналогты компьютер ақшта ойлап табылды. Ал 1938 жылы неміс инженері Конрад Цюзе Зебер компьютерінің бағдарламаларын механикалық цифрлық үлгісін құрды. Бірақ ол үлгі ретінде болды және бірнеше жаңартулардан өтті. 1941 жылы машинаның үшінші нұсқасы да пайда болды. 1975 жылы алғашқы дербес компьютер Альтаир 8800 пайда болды. Ол коммерциялық табысты бірінші компьютер болды. Алғашқы дербес компьютерді құрушы американдық инженер Гэри Эдвард Робертс болды. Ол бірінші компьютерді іске қосқаннан кейін жаңа компанияны ашты. Apple 1 дербес компьютерінде алғашқы монитор болған жоқ. 1977 жылы бұл жетіспеушілік жойылып, компания мониторлары бар модельдер шығара бастады. 1981 жылы IBM компаниясы өзінің дербес компьютерін IBM 5150-ді шығарды. Алғашқы дербес компьютерді құру арқылы барлық ақпараттық технологияларға өзгеріс алып келді. Ойлап тапқан барлық ғалымдар, инженерлер мен физиктер адамзатты заманауи және керемет өмірлік кезеңге ауыстырды. Үзілген әңгімемізді біз әрі қарай сабақтаймыз. Бүгін бізде қонақта Дарина Сапиева. Дарина ғылыми жобалар туралы жоғарыда атап өттік. Тағы да қандай олимпиада байқауларға қатыстың? Мен қазіргі кезде биология пәнінен облыстық олимпиадаға дайындалып жатырмын. Дарын орталығы өткізетін олимпиада. Соған мұғалімдермен күнделікті дайындық жүргізіп жатырмын. Дәл осы ғылыми жобаларға олимпиадаға алғашқы рет қашан қатыстың? Мен 5-ші сыныптардан бастап қатыса бердім. Интернет олимпиадалар, басқа да олимпиадалар. 7-ші сыныпта да ғылыми жоба жаздым. Сол кезден бастау алды демеге? Иә. Алдағы уақытта да дәл осы ғылыми жобалармен айналысасың ба, әлде қалай болмақ? Иә, мен қазір республикалық кезеңге дайындалып жатырмын. Себебі мен жазған ғылыми жоба облыстық кезеңнен өтті. Содан кейін мен 99 айында тест тапсырдым осы пән бойынша. Солайша республикалық кезеңге өткен болатынмын. Қазір сол республикалық кезеңде жобаны қорғауға дайындық жүріп жатыр. Өте жақсы. Қазір уақытта енді онлайн режим болғаннан кейін көптеген байқаулар да тұрақталып қалған белгілі. Онлайн режимге барлығы да ауысты. Жалпы былай шалып барған кезде бәрі де қазір уақытта интернетте, ғаламторда. Сен сабақтан тыс ғаламторда қанша уақытта жиі отырасың? Қанша уақыт кетеді күніне? Орташа 1-2 сағаттай. Яғни ол өзім үшін отырған кезде. Ал сабақ кезінде басқа да қажеттіліктер туындаған кезде әлеуметтік желілерді үнемі қолданамын. Инстаграм, ТикТок қазіргі уақытта жастардың өте жиі отыратын орындар деп айтуға болады. Дәл осы желілерді сен қаншалықты отырасың? Мен Инстаграм желісін жиі қолданамын. Себебі мен әртүрлі блогтарды қараймын, өзіме пайдалы кеңестерді білемін. Және жай уақыт өткізу. Демек өзіңе бір пайдасын көруге тырысасың, иә? Иә. Әлеуметтік желімен қатар тағы да бос уақытыңда немен айналысасың? Кітапқа, білімге қаншалықты назар аударасың? Мен кітап оқығанды өте қатты ұнатамын. Мен бос уақытымда болса үнемі кітап оқимын. Детектив жанрлары, басқа да жасөспірімдерге арналған кітаптар, олар өте қызық. Және әр автордың өзінің ерекше стилі болады. Өзінің ерекше әлеміне
таласын. Қазір уақытта мектеп оқушыларының арасында кітап оқу тіптен қалып қойған сыңайлы болып көрінет, бұлайша бір қараған кезде. Бірақ дегенмен оның арасында сен сияқты оқып жүрген оқушылар бар. Қазір уақытта оқушылар түгі үлкен адамдарда кітап оқымайды. Дәл осы кітап оқу үшін қандай қызығушылық болу керек сенің ойыңша? Өз жанрыңды табу керек бәлде бір көңіліңе жақын болатын кітап тапқан жөн бе? Мен ойымша, ол сенің көңіліңе жақын болу керек, мысалға сенің өмірмен байланысты, немесе сенің қызығушылықтарымен байланысты. Барлығы да өзіңе тікелей байланысты болу керек демек, иә? Иә. Кітап оқуға қаншалықты уақыт бөлесің күніне? Мен оларды күнделікті оқимын деп айта алмаймын. Демалыс күндері немесе мен шаршап, демалғым келген кезде мен кітаптарды оқимын. Себебі оларды оқыған кезде ойларым тазаланады. Демек өзіндік пайдасы бар, иә? Иә. Қазір уақытта онлайн, бір күндік онлайн сабақ күнін қалай өтеді, соны салыстырып көрейік бір күндік офлайн күнмен. Қазір уақытта бір күні қалай өтеді? Бізде онлайн сабақтар 8:30-да басталады, ол үшін ертерек тұрып киініп, дайындалу керек, ноутбукты дайындау деген сияқты. Содан соң бізде сабақтар өтеді, содан бізде бір үлкен 30 минуттық қоңырау болады, сол кезде біз компьютерлерден демалып, басқа өзіміздің шаруаларымызбен айналамыз, содан кейін сабақ қайтадан жалғасады, яғни 2-ге дейін жүреді. Ал офлайн режимде қалай болды? Офлайн режимде де бізде сабақ 8:30-дан басталып 2-ге дейін жүрді. Содан кейін бізде түскі ас, сол сияқты өзіндік шаруалар, ал 3-те қайтадан бізде сабақтар басталады. Ол жеке компоненттер, яғни әр оқушыға жеке пәндер. Оларды тереңдетіп оқимыз, ол кешкі сағат 6-ға дейін жалғасады. Демек, таңғы сағат 8:30-дан кешкі 6-ға дейін сіздер мектепте сол жерде білім алып, соның ішінде астарыңыз жүріп жүресіздер, солай ба? Иә. Қаншалықты пайдалы, қаншалықты мектеп оқушылары шыдайды осындай режимге? Басында үйрене-үйрене қиын, бірақ одан кейін барлығы да үйреніп кетеді деймін. Себебі бұндай режим ол өте пайдалы, яғни сен уақытыңды текен-теке өткізбейсің, уақытыңды әр минутынан өзіне пайда көресің. Және сен артық заттарға көңіл аудармай, өзіне болашаққа қажет бағдарда жүресің. Спортқа көзқарасың қалай? Мен спортқа жақын адаммын деп айта алмаймын, бірақ үйде өзім артық жаттығулар орындап, денеме күтім жасағанды ұнатамын. Өте жақсы. Қазір жаңағы жоғарыда сен атап өткендей, болашақтағы мамандығыңа физика пәнімен тікелей байланыстырғың келеді екен, ақпарат саласында қызмет еткің келеді, яғни IT саласында. Қандай жоғарғы оқу орнын қазіргі уақытта таңдауға түсіп тұр? Себебі 10 сынып, бұл бір таңдайтын кезең, үлкен өмірге дейтін қадам басуға дайындық жүретін кезең, ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындық жүретін кезең. Қай университетте деп отырсың? Таңдау өте қиын болды, себебі маған не ұнайтынын мен толық шеше алған жоқпын. Бірақ мен шешім Алматы қаласындағы Сәтбаев университетіне келіп тоқтады. Бұл университет маған ұнағаны көптеген бағдарламалар бар, яғни міндетті түрде өзіне ұнайтын нәрсе табылар. Және оқушыларға деген мүмкіндіктер жоғары, яғни грант орындары көп деп айта аламын. Өте жақсы. Жаңағыны айттың, егер де IT саласы болмаса, қандай маманды егер атанатын едің, егер де ой өзгеріп кетіп жатса? Мен дәрігер болғым келер еді, себебі маған биология пәні қызықтырады. Дәрігер болып адамдарға көмек көрсету де қызықты, әрі пайдалы деп ойлаймын. Өте жақсы. Алған мақсат жоспар қандай? Ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындалу, ғылыми жұмысымды қорғап, жүлделі орын иеленгім келеді. Сол оқу орнына түсу менің басты мақсатым болып саналады. Өте жақсы. Мақсат жоспарларың орындала берсін. Уақыт тауып бағдарламамызға келгеніңе алғыс білдіреміз саған. Оқуыңды озат бол, істеп жатқан жұмыстарың берекелі болсын. Тек биік шыңдардың көрінемер, ал біз бағдарламамызда қашанда сені жағымды жаңалықпен күтуге әзірміз. Келгеніңе рахмет, алғыс білдіреміз. Сіздерге де көп рахмет. Қадірлі телекөрермендер, бүгінгі бағдарлама өз мәресіне жетті. Тізгінде болған мен Бағдат Тобылбай, әрбір үйдің төрінде Қостанай арнасы қосулы болсын. Өрімтал бағдарламасын тамашалаңыздар, бізбен бір болыңыздар. Әр апта сайын, әрбір күн сайын біз сіздерді қуантуға әзірміз. Жақсылықта жүздескенше, ардақтағайын.